Елдегі ауруханалардың жұмысы қалыпқа келе бастады. Бұған дейін коронавирус немесе шұғыл ем қажетсінген науқастарды ғана қабылдап келген еді. Енді жоспарлы ем шаралары қайта жанданды. Дәлірек айтқанда, жүрек, бауыр, құлақ, мұрын, тамаққа операциялар жасалып жатыр. Қазір елордаға квота арқылы да науқастар келуде. Бұл қалалық нөмірі 2-ші көппейінді аурухана алдындағы қарбалас. Елорда бойынша жоспарлы ем қабылдау шарасын бастаған жалғыз мекеме. Сондықтан келушілер санында күрт көбейді. Мақсат Есеніш деген хирург операция жасады. Бәрі сәтті өтті. Қуан ризамын. Осы байынсаның қызметкерлеріне де, медбикелер де бәрі жүгіріп жандары қалмай қызметтерін көрсетті бізге. Науқастардың халін сұрап келушілерде әдеттегіден әлде қайда көп. Сондықтан емдеу мекемесі ішке тәртіп күшейткен. Қазір мұндағы әр бөлімде күн сайын ондаған операция жасалады. Карантин кезінде бұл жұмыстар тоқтап қалған болатын. Да, уже вторая неделя, как мы. Осымен екінші апта науқастарға көмек көрсетіп келеміз. Карантин кезінде көптеген жоспарлы операцияларды кейінге шегеруге мәжбүр болдық. Бар күш-жігерді жинап жұмысымызды жалғастырдық. 650 орындық аурухана өкпесі қабынған науқастарды да қабылдайды. Олар үшін арнайы бөлім бар. Еліміздің түкпір-түкпірінен квота арқылы келгендерге де барынша көмек көрсетіледі. Қала әкімшілігімен қаланың біздің денсаулық сақтау басқармасының бірлесіп отырып, біздің ауруханамызды көппейінде екінші қала аурухананы қазіргі таңда ең таза аурухана деп бізді қалдырып, осы халыққа осы аурухананы қазір қызмет көрсетуге бізді қалдырған. Осы мекемемізде және де бар акушерлік блогымыз бар. Ол жерде жаңағы жүкті әйелдерді қабылдаймыз, босанған әйелдерді қабылдаймыз. Бұрындары қалыпты жағдайда 20-30 жүкті әйелдерді қабылдасақ, қазіргі таңда 60-70-ке дейін. 1 тамыздан бастап еліміздің бірқатар ауруханаларында жоспарлы ем қайта жанданды. Бұған дейін инфекциялық стационар ретінде қолданылған төсек орындар толық залалсыздандырылып, дертіне дауа іздеген өзге де науқастар қабылданып жатыр. Нұр-Сұлтан қаласы бойынша нөмірі 2-ші көппейінді аурухана соңғы 2 аптадан бері жоспарлы ем қабылдау шараларын жүргізіп келеді. Осы уақыт аралығында мұнда келген 5000-дай науқас дертіне шипа тапты. Сәйкесінше дәрігерлерге түсетін ауыртпалық та артқан. Олар тәулігіне 300-ді емделушіге көмек көрсетеді. Рауан Мыңбаев, Ержан Қанапияұлы, хабар 24.